алаңында тәуелсіздік, қоғамдық сананың жаңару негізі тақырыбында өзекті мәселе қозғалды. Мақсаты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар қоғамдық сананың жаңғыруы бағдарламалық мақаласында мәңгілік ел ұлттық идеясын жүзеге асыру аясындағы педагогтардың патриоттық сезімін, рухани мәдениетін дамытуға ықпал ету. Алаң жұмысы қазақ елінің әнұранымен басталды. Институт директорының орынбасары, педагогика ғылымдарының кандидаты Қибатаева Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің жетістіктері мен құндылықтарын өскелең ұрпақ санасына нығайтуда педагогтардың санасын жаңғырту қажеттілігін атап өтті. Пікірталас алаң жұмысы барысында келесі мәселелер қарастырылды. Қазақстан Республикасының білім беру мазмұнын жаңарту аясында қоғамдық сананы жаңғыртуды жүзеге асыру туралы Ақтөбе қаласы номер 28-ші орта мектебінің мұғалімі Федунова және қазақ халқының ұлттық қозғалысының мәңгілік ел ұлттық идеясын нығайтудағы рөлі туралы номер 23-ші мектеп гимназиясының мұғалімі Болыгин сөз қозғады. Номері 9-шы мектеп гимназиясының мұғалімі Акмухамбетова оқушылардың патриоттық сезімін қалыптастыру және өлкетану жұмыстарын дамыту мақсатында авторлық жобаларымен таныстырса, шара жоғары әдістемелік деңгейде өтті және ұсыныстар қабылданды.